Тұңғыш рет Қазақстан банктері Өзбекстанның банк нарығына шықпақ. Бүгін екі ел банкті қадағалау саласындағы өзара іс-қимыл туралы келісімге қол қойды. Шыны керек, осыған дейін тұмыдыдағы өзге елдер үшін есігі жабық келген Өзбекстанның қаржы саласында Қазақстанның тәжірибесін аламыз деуі үлкен жаңалық. Олар осылайша дендеген дағдарысты қалай еңсеруді, тұралаусыздықтан тұрақтылық табу секілді қаржы саласындағы Қазақстанның бағдарын басты назарларына алмақ. Басты жаңалықтың бірі енді еліміздің банктері Өзбекстанда бөлімшелерін ашалады. Олар осы бизнес үшін, олар халық үшін, біздің кісілер үшін трансграничный операциялар, валютанан айырбастау, ал басқа бағыттар үшін. Это новый этап сотрудничества между... Бұл банк секторындағы екі ел арасындағы байланысының жаңа деңгейі. Бүгінгі қол қойған келісім жай ғана қағаз емес. Мамандар бірнеше ай бойы жұмыс істеді. Осылайша экономикалық реформада жетістіктерге қол жеткіземіз деген ойдамыз.